Теріскелік дарындар ұлттық робототехника сайысынан бірінші орынды қанжығаларына байлап келді. Бұл дода ағымдағы айдың басында Астана қаласында өткен болатын. Сайысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 300-дей оқушы қатысыпты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Нұрдәуле Жанайдар мен Рамазан Исиннің робот құрастыру ісіне ден қойғандарына үш айдай уақыт болыпты. Олар осы аралықта қозғалтқыштардың, дыбыс пен сенсорлы қабылдағыштардың түрлерінен хабардар болып, бағдарлама жазу негіздерін үйренген. Азғана уақыт ішіндегі балғындардың мақтан тұтарлық нәтижелі жұмысы да бар. Ол мына робот. Роботты құрастыру оңай болғанымен бағдарламасын жазу әлдеқайда күрделі екен. Мәселен, бұл мақсатқа балғындар 1,5 ай уақыт жұмсапты. Ал 700 ұсақ бөлшектен тұратын техника қаңқасын 15 минут ішінде жинаған. Ол EV3 модулімен жүреді. Оған батарея керек. Егер батарея көп болса, ол өте жақсы жүреді. Бағдарламасын біз өте көп уақыт жасадық. Біз оны алдымен бұл робот 1 минуттай жүрген. Сосын біз оны дамытып, ол 37 секунд жүреді. Астана қаласында Экспо 2017 халықаралық көрмесінің аясында өткен ұлттық робототехника сайысында балалардың жасаған роботы үздік нәтиже көрсетіпті. Роботтың мақсаты бақтағы жануарларды өз аймақтарына орналастырып, ғалым және қарапайым келушіні арнайы орындарға қалдырып кету. Ол өзіне қойылған тапсырманы толық әрі жылдам орындап шыққан. Роботымыз 3 турдан өтті. Бірінші турдан бірінші орынға шығып өтті және де финалда максимум балл алды, 180. Қосымша тапсырма берілгенді орындап, оқушылар осы бірінші орынға иеленді. Жалпы жарысқа өңірімізден 8 оқушы қатысыпты, алайда тек кіші жас ерекшелігіндегі балалар жеңіс тұғырынан көріне білген. Енді олар робототехника сайысының ағымдағы жылдың қарашасында Коста-Рикада өтетін халықаралық кезеңіне аттанбақ. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.